Осы Наурыз мерекесін тойлау мақсатында, Наурыз мерекесін қолдау мақсатында ұлыстың ұлы күнінде ұлттық арнадан Бүркіт шығыс телехикаясы көрерменге жол тартады. Төрт бөлімнен тұратын туынды жеті атадан жалғасып келе жатқан 2000 жылдық тарихы бар қазақтың құсбегілік және саятшылық өнерін дәріптеуге арналады. Тиісінше алғашқы мейманымыз енді осы аталған телехикаяда басты рөлді сомдаған актриса Амина Оразбай, сондай-ақ осы фильмнің сценаристі Бекзат Мырзахметов хан бізбен бірге. Қош келдіңіздер. Қалайсыздар, көңіл күйлеріңіз қалай? Жақсы. Енді Наурыз мерекесі қарсаңында тамаша жағымды жаңалығымыз бар деп бөлісіп отырмыз. Оның үстіне балақайлар жазғы деп бұңға асығып отырмыз, жазғы демалысқа, көктемгі демалысқа шығады. Сол кезде үйде көреді тамаша бір туынды болады. Өзіңізден бастайыншы, бұл идея қайдан пайда болды, қалай жазылды? Жалпы телехикаялар жазып жүргеніме осы 7 жылдан астам уақыт өтті ғой. Сол кезде менің арманым еді осы қазақтың ұлттық дәстүрінің саятшылығын дәріптеу. Оның ішінде атқа көп қызыға, мысалы ат туралы жазғым келетін. Одан кейін осындай идея ұсыныс түсті, бүркітші қыз туралы жазайық деген. Қуана-қуана келістім. Өзімнің бұрыннан білетін мәліметтерімді жинадым. Одан Айшолпан қызбен, өзіміздің бүркітші қызымызбен, мақтанышымызбен танысып, бұл кісі көп ақпарат беріп, менің ішімдегі махаббатым бүркітке деген одан сайын артып, осы сериалдың жарыққа шығуына идея солай келді деп ойлаймын өзім. Айшолпан келіп кеткен болатын біздің студиямызға. Мен жаңа фильмнің тизерін көргенде, жалпы қазір ұлттық арна эфирінен көрсетіп жүрміз ғой, трейлер дейміз. Сол жерде сенің Амина жаңағы Айшолпанмен отырып бір әңгімелесетін сахнаң бар екен. Жалпы түсірілім барысы туралы айтып бере қойшы. Сен үшін бұл алғашқы тәжірибе емес, мен білдім. Иә. Бізде түсірілім барысында көп қызықтар өтті, қызықтар болды. Айшолпан деген керемет құсбегі әпкемізбен танысып болдым. Негізі Алматы облысында түсірілді, иә? Түргенде түсірілді. Түрген ауылында түсірілді. Қанша уақытқа созылды? Бір жарым аптадай түсірілді. Төрт серия бір жарым аптада түсірілді. Сен үшін енді кәсіби спортпен айналысатын арулар, Айшолпан екеуміз де сол дүниені айтқан болатынбыз, енді кәсіби спортта жүрген арулар жарайды, жақсы, қолдар қалыптасқан, бүркітті көтеру, бала бүркіт болса да көтеру кішкене қиындау. Сен енді тіпті нәзік қызсың, актрисасың, небары 16 жастасың, қиын болды ма? Қандай қиындықтар мен кездестің? Басында біз түсірілім басталмай жатып, бүркітке барып, үйреніп көрейік деп бардық. Сол кезде кішкене қорқыныштар болды. Ал бұлай тез үйренісіп кеттім. Бүркітке де, атқа да. Оның үстіне қарап отырсам, актерлік құрамды тамаша екен. Жалпы кастинг қалай жүргізілді, қалай таңдап алдыңыздар? Бүркіт қай жердікі ең басты кейіпкер? Енді мен сіздің жаңағы сөзіңізді тірілтпей кетейін деп отырмын, жаңағы құстың ауырлығы бар, мысалы. Айшолпан маған сипаттап айтқан кезде, былай көтеріп тұрғанда, жаңағы салмағы бар құс дейді да, ол ұшып келіп қолға қойғанда екі есе, инерциямен ұрғанда екі есе дейді да, жаңағыдай бір жақ қолын кәдімгідей кішкене. Жігіттердің өзі бүркіт ұшып келіп қонғанда былай секіріп қалады, қозғалып қалады. Иә, ол өзі ауыр құс, екі есе күшпен келіп түседі. Ал құстар енді жалпы түсірілім тобы, мен өзім өкінішке қарай бірде бір күн түсірілімге қатысқан жоқпын, бара алған жоқпын, өйткені бір қарбалас уақыт болып қалды, бірақ қатысқым келген негізі. Ал құстардың бәрі жаңағы қолға үйренген, аңға шығатын құстар, оны түсірілім тобы, продюсеріміз арнайы іздеп жүрді. Және біздің басты мақсатымыз құстың аты қара торғай болады, сондықтан қара болса деп қара құсыз деген болатынбыз, бірақ өкінішке қарай қара құс табылмады. Ыңғай қоңыр түсті бүркіттер, енді таудың бүркіттері қоңыр түсті болады дейді ғой, сондықтан енді аса о жағына енді қатты болды қара іздейміз деп тұрмадық. Не себепті басты кейіпкердің атауын солай таңдадыңыздар? Қара торғай енді өзіміз білетін Ақан серінің қара торғайы бар ғой. Біз мысалы кішкентай кезімізден ол кісінің қара торғайы қандай болғанын оқып өстік. Ол қартайғанда қалай Ақан серімен ара қатынасы болды екеуінің, қартайғанда қалай ол өзін өзі өлімге қиды, мысалы Ақан сері ол үшін қалай уайымдады, соны оқып өстік. Және мен сценарий жазу барысында екі әуенді атмосфераға кіру үшін екі музыканты тыңдадым. Біреуі жаңағы сол Ақан серінің қара торғайы, атпұты отырмын қазір бір орындаушы, енді бабына келтіріп орындағанда адамның сай-сүйегін сырқыратады. Одан кейін өзіміздің сүйікті Тұран тобының бүркіт деген шығармасы бар, соны тыңдап отырып жаңағы атмосфера кіруге тырыстым.
сон жазу барысында тағы бір қызықты айта кетейін, енді сөзден сөз шығады ғой. Жаңағы енді құс ол бәрі жануар. Оған сен мысалы сен қазір күлуің керек, қазір жылауың керек деп айтасың. Иә, сценарий бойынша жүрмейді олар, иә, иә. Енді жазу барысында менің берілгенім соншалықты мен ұмытып кеттім. Жаңа бүркіт актер емес екендігім ба? Бірақ енді Айшолпан сипаттағанда мен кәдімгідей адам сияқты сезінемін бүркітті ше. И сценарийге сөйтіп жазамын. Бүркіт кімге біздің басты кейіпкерге қарайды, бұрылып деп. Қарады ма, бұрылып енді? Қарады. Режиссер қыз оқыватыр ғой, енді читка болып не болады сол кезде айтады. Бекзат енді мынаны қалай жазып, бүркітті қарағанын қалай елестетіп тұрсың деймін ма? Қалай қаратамын мен дейді. Білмеймін, енді ол кадрсыз болмайды, өйткені ондай тәтті кадрды ұстап алу керек бірдеңе қылып, әйтпесе ол жаңағы адаммен бүркітші мен бүркіттің ара қатынасы. Енді Айшолпан сипаттағанда айтады, мен келе жатқанымда дейді, мен бүркітім сезетін дейді, ақ қанат. Сезеді дейді, сосын адамның көңіл күйін сезеді дейді. Мен ашуланып тұрсам, тыныш қана тұрады дейді. Ал мен көңілді келе жатсам, қанатым қағып, иә, шаңқылдап дейді. Құдай, енді Айшолпан айтқан кезде біз бүркіт асырау керек. Бүркіт асырағыңыз келіп кетті ма? Міне қандай керемет кадрлар. Өте ғажайып. Сонымен жаңағы басын, бүркіт осы тұста басын бұрады деген сценарийдегі дүние түсірілім алаңында да орындалған сияқты ғой сіздердің күлгендеріңізге қарағанда. Кейбір енді сәттерде болды ма? Болды, иә. Өзі бүркіт әдемі қыз қой. Паң қыз. Оның үсте жаңағы грация бар, жаңағы әдемі эффект. Пен бұрылады ғой өзі бүркіттер былай қараған уақытта. Сіз оны айтасыз, иә, оның ана жүргені қызық, мына қанаты былай артында ғой, томпаңдап бала сияқты бүйтіп келе жатады. Енді мен бүркітті шын мәнісінде қатты жақсы көріп қалдым да. Кадрлар іздедім, мысалы ютубтан қарадым директ фильмдерді. Жаңағыдай енді ерекше қыз, өте басқа құстармен салыстыруға да болмайтын. Прям қазаққа ұқсайтын, қазаққа тән қыз қой бір. Сізді тыңдап отырып, бүгінгі сұхбатты, әңгімеңізді естіп отырып, мен бұйырса толық сенімдімін. Бұл фильмнің көрерменнің көңілінен шығатын. Өйткені осындай сезіммен, шынайы толқумен дүниеге келген дүние, қымбатты көрермен, сіздердің көңілдеріңізден шықпауға, сіздің жүрегіңізде жетпеуі мүмкін емес деп ойлаймын. Құсбегілік өнерді, саятшылық өнерді дәріптеу әрбір қазақтың міндеті, әсіресе жастардың, иә, санасына, түп санасына сіңіру біздің міндетіміз, біздің арнаның да жалпы ұлттық арна деген статусына сай. Енді біздің елімізде бірнеше Айшолпан өте танымал ғой, енді тағы да бірнеше қыздар бар. Бар, бар. Сол құсбегілікпен айналысатын. Өзің бұған дейін бүркітті қолыңа қондырып көріп пе едің? Жалпы өзің қандай әсер алдың түсірілімнен? Өте керемет әсер алдым. Біріншіден мен біріншіден келген кезде ат болады дегенге өте қуандым. Аттарды өзім жақсы көремін. Содан кейін құс енді сіңісіп кеттім деп тұрмын. Бұл ауылда болып жатқан жағдай ғой, мұның барлығы, иә. Ауылдың атмосферасы сезіледі. Иә. Оқ атылып жатыр арасында. Иә. Ол енді кішкене жаңағы бүркітші қыздың отбасындағы болып жатқан жағдай. Әкесі бұл кісінің, енді бәрін айтып беремін ау қазір мен. Кішкене айтыңыз. Бұл кісінің әкесі бүркітші. Саятшылықпен айналысады жаңа. Бірақ анасы қарсы ма? Иә, енді кішкене қарсы болып жатыр. Анасы қызының бүркіт баптағанына қарсы болады. Қарсы болады. Бірақ бұл жерде басты мәселе қозғағанымыз жаңа қазақтың қалып баратқан саятшылық өнері туралы. Бізде қазір бүркітті не істейді? Тойға алып шығады, селкілдетіп, жұлқылап. Иә, сол туралы айтылады фильмде, иә. Фотоға түсіреді, неге тауға апарып. Соны Айшолпан айтты, осыны қозғайықшы. Өйткені тауға барып фотоға түскенде ол құстың жағдайы жоқ дейді, ол аш отырады күні бойы дейді, оның бетін жауып қояды, ол не қасында су жоқ. Оның мысалы құйрығы жерден әжептеуір қашықтықта тұру керек екен, ал олар жерге тиіп тұрады, оның бәрі құстың бабына әсер етеді. Олар онымен қоса 4 жастан кейін ұшып кету керек екен, ұя басатын уақытына келген кезде, ал олар ақша табу үшін оны шырмайды, обал жасайды мысалы құсқа. Сондай мәселені көтерейікші деді. Содан негізгі конфликт сериалдағы содан кетті. Жаңағыдай саятшылықпен айналысатын адам саятшылықтың негізгі мақсатын орындауды көздейді, а оған арасында жаңағыдай кедергі жасайтын адамдар бар. Ол жалғыз қызы, жалғыз баласы соны баптайды, жаңағыдай сен саятшылықпен айналысуың керек, бүркітші деген мынандай болады деген сияқты. Иә, түрлі енді сананы тұрмыс билеген заманда әрине жаңағы бүркітін алып тойға әртүрлі түсірілімге шығып баратқанда қарсы болып жататын сахналарды көрдік. Негізі тәрбиелік мәні зор.
қымбат көрермен, баршамыз бірге осы Наурыз мерекесінің қарсаңында ұлттық арнаны қосып, кинотеатрға барып Еркебайды көресіздер, ұлттық арнаны қосып, осы бүркітші қызды көресіздер, алдағы демалыс күндеріңізді осылай әдемі өткізуге болады бізбен бірге. Енді тамашалайтын көрермендерге айтар тілектеріңіз болса, тағы ойларыңызда қалып кеткен дүниелер бар ма іштеріңізде? Бөліссеңіздер болады. Мен айтамын. Осындай дүние айтылса деген көрерменге тілегіңді айта ғой өзің. Көрерменге тілегім. Көрермен не үшін көру керек бұл киноны? Соны айтшы. Біріншіден жаңағы құстар туралы, яғни құсбегі туралы, даже құс деген именно бүркіт ол біздің туымызда да бар. Дегенде енді ерекше мән маңызы бар біз үшін, қазақ халқы үшін құс. Сондықтан құс үшін, біз үшін жаңа туынды Қазақстанның шығарып жатқан көруге кеңес берем, шақырам әрине. Мен де енді Аминаның айтқанына қосылам. Шын мәнісінде уақыттарыңызды бөліп көрсеңіздер, еш өкінбейсіздер, өйткені ой түйесіздер деп ойлаймын. Шын жүректен уақыт бөлініп, зерттеліп жан-жақты жасалған дүние, жүрдім барым жасалған нәрсе емес, тыңғылықты дайындалдық. Енді ұлттық арнаның осындай бастамалары көп болсын дейміз, ұлттық құндылықтарымызды дамытатын, көтеретін, жан-жаққа көрсететін. Енді бұл сериалымыз тек өзіміздің елде ғана емес, шетелде де көрсетілсе керемет болар еді, өйткені біздің ұлттық құндылықтарымызды көреді, шетелдер байқайды, түсінеді қазақ деген кім екенін. Сол алдағы келе жатқан ұлыстың ұлы күні мейрамымыз құтты болсын. Елімізге бақыт, құтбереке әкеле берсін, ақмол болсын. Бүркітшілер көп болсын, бүркіттеріміз көп болсын. Иә, ол бүркітшілерді насихаттайтын, танып, біліп, құрметтейтін көрермен көп болсын дейсіз ғой. Енді мен де өз тілегімді айтқым келеді, алдағы уақытта, қазір енді құсбегіліктен саятшылық өнерден бастапсыздар ғой. Бұл бір әдемі цикл болса. Бізде мысалы осы америкалық голливудтық фильмдер бар ғой. Бірнеше командалардан құрап, регби бар, өздерінің футболы бар, иә. Барлығын насихаттап, бір топпен сондай фильмдер көп қой, өте. Сол сияқты бізде мына бәйге шабатын жігіттермен сценарий сөйтіп жазыпсыз, сценарист болғаннан кейін айтып жатырмын, көз алдыма елестетіп отырдым сіз айтқанда. Мысалы осы бәйге шабатын жігіттерден құрап әдемі неге ондай сериал түсірмеске? Тағы да жаңағыдай, иә, аңшылық өнермен айналысатын сол сияқты, иә, көкпаршылармен, қандай көкпар командасының қаншама ішінде интрига да көп деп ойлаймын ол жерде. Сөзіңіздің жаны бар, өйткені мен ыңғай айтып жүремін осыны. Бізде шетелдіктер мысалы қарап отырсаң, олар ойдан құрап алады бірдемені, қиял ғажаптан, жоқ нәрседен бар нәрсе жасап. Бізде толып тұр, түсіретін материал толып тұр. Просто уақыт керек, қаржы керек деп әрине дұрыс қой, иә. Иә, осының бәрін енді ала жаса, енді түсіреді. Басы басталып тұр, мұз еріді. Құсбегіліктен бастадыңыздар, өзі ұлттық дүниені қолдағанда бір дүние тылсым көтеріп келеді. Қаншама рух береді ол. Даже біз қағаздай оқып отырғанда, мысалы оқыған кезде команда жылайтын, мысалы көзіне жас алады, рухтанады. Енді ол экран арқылы берілгенде, музыкамен әрленгенде тіпті басқаша әсерлі. Шаршамаңыздар. Тоқтамаңыздар, шығармашылық табыс тілеймін, міндетті түрде алдағы уақытта жаңағы біздің талқылаған идеяларымызды жүзеге асырыңыз, жарай ма? Біз де өзіміздің аңшылық өнер, саятшылық өнерді брендке айналдыруымыз керек әлемге. Көп-көп рахмет. Қымбатты көрермен, Наурыз мерекесі қарсаңында Бүркітші қыз фильмін көруге баршаңызды шақырамыз, өкінбейсіздер. Біздің студиямызда қонақта болған басты кейіпкер, дәл сол бүркітші қызды сомдаған Амина Оразбай және Бекзат Мырзахметов. Көп-көп рахмет сіздерге.